Ғасырлардан алығы Конфуцийдің тыйым салынған сөздері. Жүрегіңде тыныштық болмай, көңілің құлазыса, табиғат үніне құлақ сал. Ондағы әсемдік пен тыныштық орынсыз айтылған миллион сөзден артық. Өзіңізді кінәлі сезінуге итермелейтін адамнан сақ болыңыз. Өйткені ол адам сізді басқарып өз дегеніне жетудан сайды. Өміріңізде орын алатын өзгерістерден қорықпаңыз. Өйткені ол сізге нағыз керек кезінде келеді. Сізді тонап кеткені, біреулердің ренжіткені қорқынышты емес. Ең қорқыныштысы, осындай келеңсіздіктерді өмір бақи ұмытпай, есте сақтауыңызда. Бойыңыздағы жаман қасиеттеріңізден бүгін арылыңыз. Ертең кеш болуы мүмкін. Адамдар болашақты ойлаймыз деп, бүгінін ұмытады. Олар еш қашан өлместей күн кешеді. Ал өлім сәті келгенде, еш қашан лайықты өмір сүрмегендерін түсініп жатады. Егер біреуді жек көрсең, демек ол адам сені жеңіпті. Биік шыңдарды бағындырғысы келген адам, алдымен алдындағы кішігірім тастарды тазартсын. Шын мәнінде өмір өте оңай. Біз өзіміз оны қиындата түсеміз. Кек алам десең, екі көр қаз. Ақылда ел, күйеуін емес, өзінің сыртқы келбетін түзетуге тырысады. Егер қалағаныңа қол жеткізгің келсе, осы алтын нәрседен аулақ бол. Ұйқы, еріншектік, қорқыныш, ашу, сенімсіздік және қыдырымпаздық. Өзіңіз жақсы көретін іспен айналысыңыз. Сонда сізге өмір бақи жұмыс істеуге тура келмейтін болады. Уәде беруден бұрын оны орындай алатыныңа көзің жете ме? Соны ойлан. Өйткені орындалмаған уәде мойныңда қарыз боп қалады. Егер сені біреу қатты ренжіткісі келсе, демек, оның өмірі сенікінен де қиын. Өзгенің қатесімен емес, өз қателігіңізбен алысыңыз. Өміріміздің бастауы мен соңы махаббаттан басталады. Махаббатсыз өмір жоқ. Себебі нағыз дана адам ғана махаббат алдында бас иеді. Бұрын адамдар өздерін дамыту үшін оқиды. Ал қазір өзгелерді таң қалдыру үшін оқитын болды. Сені өзгелер түсінсе, бұл бақыт. Сені жақсы көретін жанның болуы үлкен бақыт. Ал дүниедегі ең үлкен бақыт өзіңнің біреуді шын көңілден сүйу. Болмашы нәрсеге төзімсіздік таныту ұлы істерді жояды. Біреудің жанашырлықпен айтқан ақылын әрең тыңдаймыз. Бірақ біреуге ақыл айтуға алдымызға жан салмаймыз. Әңгіме айтуға тұрарлық адаммен әңгімелеспеу, өзіңе жақын адамыңды жоғалтқанмен тең. Ал әңгіме айтуға лайықсыз адаммен әңгімелесу, алтын уақытыңды жоғалтқанмен тең. Ақылды адам, жанашыр жанды да, алтын уақытын да босқа жоғалтпайды. Алға қойған мақсатыңызға жету мүмкін еместей көрінсе, мақсатыңызды емес, оған апаратын жолды өзгертіңіз.
Мен бұрындары адамдардың сөзін тыңдап, ісіне сенетін едім. Ал қазір олардың сөзін тыңдап, істеген істеріне алыстан баға бере аламын. Адам көп нәрседен науқастануы мүмкін. Біреулер суықтан ауырса, біреулер қайғы мен қиыншылықтан ауырады. Ақылды адам өз өмірінде мына үш нәрседен қашады. Жас кезінде құмарлықтан, ер жеткенде жанжалдан, ал қартайған шағында аш көздіктен. Тек ақымақ қана өзінің қатып қалған ойынан бас тартпайды. Еш қашан қайтып келмейтін үш нәрсе. Уақыт, мүмкіндік, сөз. Адамдардың мені түсінбегендеріне емес, мен оларды түсіне алмағаным үшін қапаланам. Айналаның бәрінде сұлулық бар. Бірақ мұны бәрі байқай бермейді. Еш қашан құламаған адам мықты емес. Құласа да орнынан қайта тұрған адам мықты. Адамның қолы жетпейтін үш нәрсе. Жоғалтусыз қадіріне жету жоқ. Адасусыз білім жоқ. Қорқынышсыз батырлық жоқ. Мен есіткенімді ұмытып кетем. Көрген нәрсемді есте сақтайым. Істеген нәрсемді түсіне бастайым. Не істеу керек екенін біле тұра істемеу ең үлкен қорқақтық. Өз қатесін біле тұра түзетпеген адам тағы да бір қателікке бой алдырады. Сөзің әділ, ісің сенімді болсын. Қарапайымдылық адам бойындағы ең асыл қасиет. Өзіңе қаламағанды өзгеге де тілеме. Қиындыққа арыздану, оны екі есе көбейткенмен тең. Ал оған мән бермеу, оны тамырымен құрту деген сөз. Дана өз қателігіне ұялғанымен оны түзетуге ұялмайды. Заң бола тұра кедей болу ұят нәрсе. Ал заңсыздық бола тұра бай болу одан да ұят. Жоғары шенім жоқ деп қапаланба. Жоғары шенге лайықтымын ба деп бас қатыр. Қымбатты тыңдарман, осымен ғасырлардан алға өз мәресіне жетті. Егер де сізге видео ұнаған болса, пайдалы болған болса, лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыз және пайдалы болып қалар-ау деген жақындарыңызға жіберіп қойыңыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыз.